Азан Кейзен Ислам ағарту порталы ұсынады. Жетістікке асығыңыздар. Ауду биллахи мин шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах ва салату ва саламу аля расулиллах. Рабби шрах ли садри ва йассир ли амри ва хлул уқдатан мин лисани йафқаху қаули. Аллахумма аллимна ма йанфа'уна ва анфа'на бима 'алламтана ва зидна 'илман ва 'амалан ва туқан ва ихласан я раббал аламин. Амма ба'd. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иншааллах, қазір сіздермен қарастырғалы отырған мәселеміз бұл әр умраға барған кезде, әр қажылықтың маусымында көтерілетін мәселе. Өйткені умраға немесе қажылыққа бауырларымыз барған кезде сол жақта өздерінің негізгі умрасын жасап болғаннан кейін дүниеден өткен ағайын туысқанның, әкесінің, анасының артын, солардың атынан қажылық жасағысы келеді. Сол уақытта сендердің бұл істеп жатқан істерің бидғат, бұлай істеуге болмайды. Біріншіден, бір сапарда екі умра жасауға немесе умраны қайта-қайта жасауға болмайды. Бұл біріншіден, екіншіден умра жасағың келсе, сол умра үшін келген миқатыңа немесе кезгілген әлгі миқаттардың біреуіне баруың керек. Айша анамыздың мешітінен барып, ихрамға кіруге болмайды. Ол хайыз әйелдерге қатысты мәселе, соларға қатысты үкім, жалпы адамдарға қатысты үкім емес деген осындай мәселелерді сол жақта кейбір бауырларымыз көтеріп жатады. Осы мәселенің ақиқаты қандай, ғұламаларымыз бұл мәселеге қатысты не деген, иншалла соны қазір қарастырып көрсек, өткені алдымызда Алла нәсіп етсе жақын күндерде бауырларымыз қажылық сапарына аттанады. Ертең қажылыққа барғаннан кейін қажылыққа шығатын, яғни әлгі Минаға шығатын күнге дейін біраз уақыт болады. Кейбіреулер 10 күн алдын барады, кейбіреулер одан сәл ертерек барып жатады. Сол кезде негізгі умрасын жасап болғаннан кейін тағы да қосымша умра жасағысы келеді. Сол кезде осы мәселе қайтадан көтеріледі. Және әр умра кезінде, ол Рамазанда болсын, басқа уақытта болсын, осы мәселе қайта-қайта көтеріліп жатады. Және сол әлгі бауырларымыздың себебімен адамдардың жүрегіне осы мәселеге қатысты күмән кіріп қалып жатыр. Жалпы, бірінші көтерілетін мәселе бұл жердегі умраны қайта жасау мәселесі. Умраны қайта жасау мәселесі. Бір умра жасап болғаннан кейін артынан басқа умра жасауға болады ма, болмайды ма деген мәселеге қатысты. Негізінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан қайта-қайта умра жасамаңдар, бір сапарда екі умра жасамаңдар деген ешқандай тыйым жоқ. Ешқандай тыйым жоқ. Құранда да ондай тыйым жоқ. Керісінше пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям умра мен умраның арасындағы жасалған күнәлер кешіріледі. Яғни екі умра арасындағы күнәларға кәффарат болады деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осындай хадистерімен көбірек умра жасауға шақырған. Және бұған қатысты жалпы имамдарымыз сұралған кезде олар қайта умра жасауға рұқсат берген. Мысалы, имам ибн Аби Шайба рахмахуллах риуайет еткен хадисте Хаджаж айтады: «Сәлту ата анил умрати фи шахри марратейн, қала ла бәс». Атадан бір айда екі умра жасау жайында сұраған кезімде ол болады деп жауап берген дейді. Болады деп жауап берген. Және имам ибн Аби Шайба тағы да айтады: «Яхья ибн Саид, ол Джурайждан, ол Абу Зубайрдан, ол Джабирден, ол әннеху суила анил умра, Джабир радиаллаху анху умрада осы умра жайында сұралған. Анил умрати бағдал хадж айяма ташриқ». Яғни ташриқ күндері умра жасау мәселесіне қатысты, сонда ол кісі рұқсат деген. Яғни жалпы енді бұл мәселеге қатысты біздің имамдарымыз және басқа да ғұламалар ташриқ күндері жасауға болмайды деген, бірақ жалпы ташриқтен кейін болады деген көзқарасты айтқан. Бұл мәселеде енді ғұламаларымыздың арасында жалпы ихтилаф бар.
Бұл мәселеде ихтилаф бар. Бірақ бұл жердегі, яғни бізге қажетті болып тұрған нәрсе, яғни қажылыққа келген кезде, мысалы, адам умрасын жасайды. Умрасын жасап болғаннан кейін Минаға шығады, Арафатқа шығады, кейін ташрих күндер тасын атады. Одан кейін қайтадан умра жасауға болады ма деген кезде, мына жерде Жабир радиаллаху анху де болады деген сөзді айтқан. Одан алдын Ата радиаллаху анхуден де сұралған кезде, ол кісі де болады деген сөзді айтқан. Және имам ибн Қудам әл-Мақдиси рахимахуллах өзінің әл-Муғни кітабында Али радиаллаху анхудың көптеп умра жасаған бір риуаяттарды әр күні умра жасады дегенді де риуаят еткен. Және мына жерде имам ибн Аби Шайбат рахимахуллах тағы да риуаят етеді. كانت عائشة رضي الله عنها تعتمر في آخر ذي الحجة عائشة رضي الله عنها ذو الحجة айының соңында умра жасайтын еді деді. Яғни қажылық сапарына келген кезде қажылығын жасап болғаннан кейін тағы да умра жасайтын еді деді. Бұның барлығы неге дәлел болады? Яғни бір сапарда бірнеше умра жасауға рұқсат екендігіне дәлел болады. Имам ибн Абдулбар рахимахуллах осы мәселеге қатысты айтады. لا اعلم لمن كره العمره في السنه مرارا حجه من كتاب ولا سنه يجب التسليم لمثلها. Яғни бір жылда бірнеше умра жасауға болмайды немесе умра жасау макрух дегендердің кітаптан да, яғни Құраннан да, сүннеттен де мойындау керек болған ешқандай дәлелдер жоқ деді. Мен ондай дәлел білмеймін деді. Вал умрату фиълу хайр. Ал умра болса, ол жақсы іс дейді. وقد قال الله عز وجل وفعلوا الخير لعلكم تفلحون. Жақсы амал істеңдер, құтыларсыңдар деп айтқан дейді. Яғни бұл жалпы жақсы амалға кіреді. Одан кейін Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям әлгі біз айтқан бағана хадисте ал-умрату иля ал-умра каффаратан лима байнахума, екі умраның арасындағы күнәлер кешіріледі деген. Бұл бір умра жасап, одан кейін тағы да бір умра жасайтын болсаң, иншалла арасындағы күнәлер кешіріледі. Имам ибн Абдулбар айтады: "Фаваджибун истиъмалу умуми залика ва надбу илайхи хатта юмнаа минху ма яджибу ат-таслиму бих". Сол үшін де жалпылама келген дәлелді жалпылама қабылдау керек дейді. Және умраны жақсы амал деп қабылдауымыз керек. Қашан бұл нәрседен бас тартамыз? Егер дәлел келетін болса дейді. Мойындау керек болған, қабылдау керек болған, яғни сенімді дәлел келетін болса, сол кезде ғана біз бұлай болмайды, яғни қайта-қайта жасауға болмайды деп айта аламыз дейді. Бірақ оғынға дейін еш нәрсе айта алмаймыз дейді. Және одан кейін, яғни осы мәселеге қатысты, енді бұны болмайды деп қайта-қайта көтеріп жатқан негізі біздің әлгі сәләфи бауырларымыз. Солардың өздерінің ұстаздары да, солардың мойындаған шейхтерінің өзі де қайтадан умра жасауға рұқсат берген. Мысалы, сол үлкен сәләфилік бағыттың шейхтарының бірі Шейх ибн Баз рахимахуллах мынандай пәтуа берген. Ол кісіге сұрақ қойылған: "Иза ата шахсу иля Маккатал мукаррама ли адаи аль-хаджи ау аль-умра, фа хал яджузу лаху баъда аль-интихаи мин хаджатиха ау умратиха ай юаддия умратан ухра лаху ау ли гайрихи фи нафси хадзал маусим аллази ата фих". Яғни бір адам Меккеге қажылық немесе умра жасауға келсе, өзінің қажылығынан кейін, умрасынан кейін өзінің атынан тағы да басқа немесе басқа біреудің атынан умра жасауына болады ма сол маусымда, яғни келген маусымында, сол бір сапарында болады ма деген кезде, ол кісі ла хараджа фи залик вальхамдулиллях, яғни альхамдулиллях, бұл нәрседе ешқандай бір оқастық, бір кемшілік жоқ, ешқандай проблема жоқ деді. Иза қадима лил умра ау лил хадж فحج عن نفسه او اعتمر عن نفسه او حج عن غيره او اعتمر عن غيره واحب ياخذ عمره اخرى لنفسه او لغيره فلا حرج في ذلك. Егер бір адам умра жасауға немесе қажылық жасауға келсе дейді. Сосын өзінің атынан умра немесе қажылығын жасаса, немесе басқа біреудің атынан қажылығын жасаса, немесе басқа біреудің атынан умрасын жасаса дейді. Одан кейін тағы да умра жасағысы келсе, өзі үшін немесе басқа біреу үшін, фала хараджа фи залик, бұл нәрседе ешқандай проблема жоқ деді. Яғни жалпы бір сапарда 2-3 умра жасау мәселесінде иншалла ешқандай проблема жоқ. Ал енді екінші бұл жерде қозғалатын мәселе, қайтадан умра жасағысы келген адам қайда шығуы керек?
ол әлгі Зүл Хулайфа немесе тағы да басқа да сол секілді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам меккеліктерге, шамдықтарға, ирактықтарға, емендіктерге белгілеп берген миқаттарға шығуы керек пе, немесе сол харамға жақын жердегі Тәнғим мешітіне барып, яғни Мәсжид Айша деп айтылады, сол Тәнғим деген жерге барып, сол жерден ихрамға кіріп қайтадан умра жасауына болады ма? Біздің бауырларымыз, қажылыққа, умраға барған бауырларымыз, умрасын жасап болғаннан кейін өзінің немесе басқа бір ағайын туысқанның атынан умра жасағысы келеді, сол кезде Тәнғим мешітіне барып, сол жерден ихрамын киеді. Осы дұрыс па, дұрыс емес пе? Бұл мәселеге қатысты проблема көтерген негізі Шейх Әл-Бани, рахимахулла. Ол кісі, бұл дұрыс емес, бұл негізі тек қана әлгі хайызы келіп қалған әйелдерге қатысты үкім деп осындай мәселе көтерген. Егер бір адам қайтадан омра жасағысы келсе, онда миқатқа шығуы керек дейді. Яғни әлгі шамдықтардың, ирактықтардың, емендіктердің, мединеліктердің, солардың миқаттарына шығуы керек дейді. Ол миқаттардың ең жақынының өзі 101 километр болып кетеді. Яғни өте ұзақ. Енді біздің бауырларымыз жасап жатқан дұрыс па, дұрыс емес пе? Бұл мәселеге қатысты жалпы негізі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан келген хадис бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Айша анамызға хайзы келіп қалып, умра жасай алмаған кезінде, кейін тазарғаннан кейін Тәнғимге шығып, сол жерден ниет етіп қайтадан кір деген. Енді әйел адам арнайы бір ихрам киіміне кірмейді, сол үшін де барып, сол жерден ниетіңді жасап қайтадан кір деген бауыры Абдурахманмен бірге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Айша анамызды жіберген. Сөйтіп сол жерден умрасын жасаған. Осы мәселеде барлық ғұламаларымыз жалпы Әхлі Мәкка, яғни Меккенің ішінде тұрған адамның умра жасағысы келсе, миқаты Меккеден шығу деген, Меккеден емес, жалпы харамның территориясынан шығу деген. Әл-хил, яғни харамның территориясынан шығып, сол жерден ихрамға кіру деген. Осылай жасайды деген. Сырттан келген адам, сырттан, яғни әлгі Мекке, Мәдинаның жолымен, Йеменнің жолымен, әлгі Шамның жолымен, Ирактың жолымен келіп жатқан адамдар сол миқаттардан ихрамын киіп кіреді. Ал бірақ енді іште болған адам умра жасағысы келсе, меккелік адам умра жасағысы келсе, онда харамның территориясынан шығады да, сөйтіп ихрамын киіп қайтадан кіреді. Ал әлгі Айша анамыз барған мешіт, қазіргі Тәнғим деп аталатын жер, Мәсжид Айша деп аталатын жер, ол харамның территориясына жатпайды. Харамның территориясынан сыртта болып есептеледі. Сол үшін де сол жаққа шығып ихрамын киетін болса, оның ісі дұрыс болып есептеледі. Бұл мәселеде жалпы сахабалар, тәбиіндер, төрт имамның барлығы бір көзқараста. Шейх Әл-Бани бұл мәселеде негізі проблема көтеруі негізі орынсыз болып табылады. Енді бұл мәселеге қатысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Айша анамызға солай айтты. Және ғұламаларымыз бұл тек қана Айша анамызға қатысты емес, жалпы Меккеде болған адамның үкімі екендігін түсінді. Және ғұламаларымыз солай айтқан. Мысалы, имам Ата рахимахуллахтан сұралған кезде ана умрат ит-Тәнғим, яғни Тәнғимнен барып умра жасау мәселесінде ол кісі айтқан: "Хия тәмматун ва муджзиа". Яғни ол толық умра болып табылады деген. Толық умра болып табылады. Және имам ибн Хаджар ас-Қалани рахмахуллах Фатхул Бари кітабында айтады: "Рауа аль-Факихи ва ғайруху мин тариқи Мухаммад ибн Сирин". Мухаммад ибн Сирин рахмахуллахтан риwayat етеді. Ол кісі айтады: "Балағана анна Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям уаққата ли ахли Мәккә ат-Тәнғим". Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Тәнғимді Мекке тұрғындары үшін миқат етіп бекітті дейді. Омин тариқи Ата, және Ата рахимахуллахтан да риwayat етеді: "Мен арадал умра мимман хуа мин ахли Мәккә ау ғайриха, фалихруж иля ат-Тәнғим ау иля ал-Джағрана, фалихрим минха". Егер Мекке тұрғыны немесе Мекке тұрғыны болмаған, бірақ Меккеде болған адам умра жасағысы келсе, фалихруж иля ат-Тәнғим ау иля ал-Джағрана. Ол Тәнғимге немесе Жағранаға шықсын да, сол жерден ихрамға кірсін дейді.
ихрамға кірсін. Яғни жалпы харамның территориясына шығатын болса, ол жағаранаға шығады ма, ол тәнайымға шығады ма, немесе бана Худайбияға шығады ма, қай жерге шықса да жалпы шығып умраға қайтадан ниеттеніп ихрамға кіріп қайтуына, қайтадан келіп умра жасауына болады. Бұл мәселеде ғұламаларымыздың арасында ешқандай талас жоқ. Бұл мәселеде талас жоқ. Және ғұламаларымыздың барлығы жалпы меккеліктің миқаты харамның территориясынан шығу деген. Меккелік немесе Меккеде болған адамның умра жасағысы келсе, оның әлгі миқаты харамның территориясынан шығу деген. Бұл мәселеге қатысты Ханафи мазхабының ғұламаларының сөзін қарастыратын болсақ, имам Әбул-Хусайн Ахмад ибн Мухаммад Аль-Қудури рахмахулла Шарх Мухтасарлы Қудури кітабында айтады: «Уман кана бағда ал-мавақит, фамиқатуху ал-хил». Кімде кім әлгі миқаттар мен харамның арасында болатын болса, оның миқаты сол жері де хил дейді. Және «Уман кана бимакка», ал енді кімде кім Меккеде болатын болса, «фамиқатуху фил-хаджи ал-харам, ва фил-умрати ал-хил». Егер кімде кім Меккеде болатын болса, оның миқаты қажылық үшін харамның өзі дейді, умра жасау үшін әл-хил, яғни харамның территориясынан шығу дейді. Адам умра жасап Меккеге кіреді. Умра жасап Меккеге кіреді. Кейін қайтадан қажылыққа кіргісі келген кезде, оны барлығымыз білеміз, сол қонақ үйдің өзінде жуынып шайынатты, ихрамын киіп, сөйтіп минаға шығып кетеді. Яғни Меккеде болған адамның қажылық жасайтын кезде, қажылық күндері келген кезде, яғни 8-ші Зулхиджада ол не істейді? Ихрамға кіреді. Меккенің өзінде ихрамға кіріп, сөйтіп минаға барып түнейді, 9-ы Арафатқа шығып кетеді. 9-ы Арафатқа шығып кетеді. Ал офил умрат ал-хил, бірақ умра жасағысы келсе дейді, оның миқаты ал-хил, яғни харамның территориясынан шығу дейді. Тура осындай сөзді имам Мулла Али Қари Фатх Баб аль-Айная Шарх ан-Нуқая кітабында да айтады. Ол кісі айтады: «Уалиман би Мәкка лил-хаджи ал-харам ва лил-умрати ал-хил». Меккеде болған адам үшін қажылыққа арналған оның миқаты ол харамның өзі дейді. Яғни Меккенің ішінен ихрамын киіп кете береді. «Ва лил-умрати ал-хил». Ал умра жасағысы келсе ал-хил, яғни харамның территориясынан шығу дейді. Тура осындай пәтуаны Абдулла ибн Махмуд аль-Мусили рахмахуллах аль-Мухтар аль-Фатва кітабында берген. Ол кісі айтады: «Уман кана дахил аль-миқат, фамиқатуху ал-хил». Кімде кім миқаттың ішінде болатын болса, яғни әлгі Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бекіткен миқаттар бар, сол миқаттардың ішінде болатын болса, бірақ харамның сыртында болатын болса, оның миқаты ал-хил дейді. Яғни сол жерден ихрамын киіп кіріп кете береді. «Уман кана би Мәкка», ал кімде кім Меккеде болатын болса, «фамиқатуху фил хаджи ал-харам ва фил умрати ал-хил». Кімде кім Меккеде болса, оның миқаты қажылық үшін сол харамның өзі, умра үшін әлгі харамның территориясынан шығу дейді. Және осындай сөзді имам ат-Тахтауи рахмахулла өзінің хашиясында, «Хашия ат-Тахтауи аля марақил фалах» кітабында айтады: «Ал-умрату сунна», умра сүннет дейді. «Уатасиху фи джамиъ ас-сана», жылдың кез келген уақытында дұрыс дейді. «Уатукраху», бірақ макрух болған күндер бар дейді. «Яум арафа», арафа күні. «Ва яум ан-нахр», яғни әлгі бірінші айт күні қой бауыздайтын немесе жалпы құрбандық шалатын. «Ва айям ат-ташриқ», және ташриқ күндер дейді. «Ва кайфиятуха», енді қалай жасау мәселесіне қатысты. «Айюхрима лаха ман бимакката мин ал-хил бихилафи ихрамихи лил-хадж фаиннаху мин ал-харам». Егер кімде кім Меккеде болатын болса, ол хил, яғни харамның территориясынан шығып ихрамға кіреді дейді. Қажылық мәселесінде керісінше дейді, сол харамның өзінен кіре береді дейді. «Ва аммал афақи аллази лам ядхул Меккета файухрим иза қасадаха мин ал-миқат». Ал енді афақи болатын болса, яғни Меккеге кірмеген әлі Меккеге кірмеген афақи, яғни сырттан келетін адам болса, мысалы Мәдинаның жолынан келсе, Зулхулайфадан, Шамның жолынан келсе, сол жақтыңкінен, әлгі Ирактың келетін болса, Ирактың миқатынан, Йеменнің болса, Йеменнің миқатынан,
солай, яғни сол миқаттардан ихрамға кіреді дейді. Әлләзі ләм едхул мәккә, Меккеге кірмеген, сырттан келген, яғни меккелік болмаған адам дейді. Ал бірақ Меккенің ішіне кіріп алғаннан кейін Меккеден ихрам жасағысы, омра жасағысы келсе, онда меккелік сияқты ол да Тәнғимге шығады. Тәнғимге шығып, сол жерден ихрамға кіреді. Бұл мәселеде ешқандай проблема жоқ. Енді басқа ғұламаларымыз бұл мәселеге қатысты не айтқан? Басқа ғұламаларымыздың сөзін қарастыратын болсақ, имам Науауи рахмахуллах имам Муслимнің сахих топтамасына жасаған шарханда айтады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам сөзін келтіреді. Бірінші хадисте: "Ухруж би ухтика миналь харам фалтухилла би умра". Харамнан шықсын, яғни бағанағы Айша мен бірге шық, және сол жақтан умраға ниеттенсін дегенге қатысты имам Науауи рахмахуллах айтады. Фихи далилун лима қалаху ул-улама. Бұл мәселеде ғұламаларымыздың мына келесі сөзіне дәлел бар дейді. Ол қандай сөз? Анна ман кана би Мекка ва арада ал-умра. Кімде кім Меккеде болып умра жасағысы келсе, фа миқатуху лаха адна ал-хил. Яғни сол умра үшін оның миқаты адна ал-хил, яғни харамның территориясынан шығу дейді. Ең жақын хил дейді. Ва ла яджузу ай юхрима биха мин ал-харам. Умраға сол харамның өзінен, яғни Меккенің ішінде, Меккеде бана харамның ішінде тұрып ихрамға кіруіне болмайды деді. Кіруге болмайды. Ва хаказа қала джумхурул улама. Бұл джумхур ғалымдардың сөзі деді. Аннаху яджибул хуруж ли ихрамил умрати иля адна ал-хил. Умраның ихрамына кіру үшін адна ал-хил, яғни харамның территориясынан шығу керек деген. Бұл бүкіл джумхур ғұламалардың сөзі деді. Ва аннаху лау ахрама биха фил харам ва лам яхруж лазимаху дам. Енді сол Меккенің өзінен киетін болса, хилға, яғни харамның территориясына шықпайтын болса, онда бұны қой бауыздауы керек дейді. Ва қала ата ла шай алей. Ата, яғни ол міндет емес деген көзқарасты айтқан дейді. Ва қала Малик ла юджзиху хатта яхруджа иля аль-хил. Имам Малик қой сойса да, басқа қылса да дұрыс емес, қайтадан хилға шығу керек деген сөзді айтқан дейді. Одан кейін имам Науауи айтады. Қала аль-қади Аяд ва қала Малик ла будда мин ихрамихи мин ат-тан'им хасса. Имам Малик сол тан'имнен, нақты тан'имнен ихрамға кіру керек деген сөзді айтқан дейді. Және олар айтқан: "Ва хуа миқатул мутамирин мин Мекка". Жалпы сол Малікилердің айтқан сөзі Меккеден умра жасағысы келгендердің миқаты тан'им деп айтқан дейді. Енді имам Науауи рахмахуллах қатысты айтады. "Ва хаза шазун мартуд". Бұл шаз көзқарас дейді. Негізгі дұрыс көзқарас емес дейді. "Уллази алейхи аль-джамаахир анна джамиа джихати аль-хил сава ва ла тахтассу бит-тан'им". Джумхур ғұламалардың көзқарасы жалпы харамның территориясынан шықсаң болды дейді. Яғни, нақты тан'имге бару шарт емес. Егер мысалы сіз басқа жаққа барғыңыз келсе, жаранаға барғыңыз келсе, сол жаққа шығып, сол жақтан да ихрамға кірсеңіз болады. Яғни, нақты тан'имге бару да шарт емес. Жалпы харамның территориясынан шықсаңыз болды. Негізі Меккеде мына жерден харамның территориясы бітеді, немесе мына жерден харамның территориясы басталады деген сондай арнайы бағанағы белгі берген, бағанағы белгіленген сондай тақтайшалар бар. Содан да білуге болады. Шықсаңыз болды. Яғни нақты тан'имге бару шарт емес. Бұл мәселені Ханафи мазабының ғұламалары айтып жатыр, және басқа ғұламалар да айтып жатыр. Енді имам Малик рахмахуллахтың өзіне келетін болсақ, имам Малик рахмахуллах Муатта кітабында айтады: "Фаамма аль-умра мин ат-тан'им фа иннаху ман шаа ан яхруджа мин аль-харам сумма юхрим. Фа инна залика муджзин анху иншааллах". Енді умра жасағысы келген адам Меккеде болып, ол бағана харамнан шығып ихрамға кіруі керек деген. Имам Шафии рахмахуллах Әл-Ум кітабында айтады: "Миқат аль-умра лиман кана би Меккат аль-хил. Вал афдал ан юхрима мин аль-джаран ау ат-тан'им". Имам Шафии Ум кітабында айтады: "Меккеде болған адамның миқаты деді умра жасағысы келсе аль-хил деді, яғни харам территориясынан шығу. Вал афдал ан юхрима мин аль-джаран ау ат-тан'им". Абзалы сол джаранаға немесе тан'имге бару дейді. Имам Ибн Қудама рахмахуллах өзінің Әл-Муғни кітабында айтады: "Ва ахлу Мекка иза арада аль-умра фа мин аль-хил". Меккеліктердің миқаты егер умра жасағысы келсе, онда хилге шығу дейді. "Ва иза арада аль-хаджа фа мин Мекка". Қажылық жасағысы келсе Меккенің өзінен дейді. "Ахлу Мекка ва ман кана биха сава ан кана муқиман биха ау гайра муқим".
لِأَنَّ كُلَّ مَنْ أَتَى عَلَى مِيقَاتٍ كَانَ مِيقَاتًا لَهُ. Яғни бұл мәселеде, умра жасау мәселесінде, ол меккелік болсын, немесе меккеде бағана сапарда жүрген адам болсын, ешқандай айырмашылық жоқ деді. Неге? Өйткені кімде кім қайсы бір миқатқа келетін болса, ол миқат соның миқаты болып есептеледі. Мысалы, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям мединеліктерге Зул-Хулайфа деді. Яғни мединелік деген, яғни Мединеде тұрғын болған адамға деген сөз ба? Жоқ. Мысалы, сіз Қазақстаннан барасыз, Мединеге түсесіз, кейін Меккеге барғыңыз келсе, Мединаның жолымен онда Зул-Хулайфадан кіресіз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан, бұл миқат сол бағанаға, сол елдегілерге және кімде кім сол жолмен өтетін болса, соларға деген. Сол сияқты енді мысалы сіз меккелік емессіз, бірақ Меккеге келдіңіз, умра жасағыңыз келді, ондай болатын болса, сіз үшін миқат әлгі хил, яғни харамның территориясынан шығу. وكذلك كل من كان بمكة فهي ميقاته للحج. Мысалы, Меккеде болған адамның хадж үшін, қажылық жасау үшін миқаты сол Меккенің өзі. Мысалы, барлығымыз барған кезде, Минаға шығатын кезде, қонақ үйінде умрамыз кешіресіздер, ихрамымыз киімімізді шығып кетеміз. وإن أراد العمرة فمن الحل لا نعلم في هذا خلافا. Ал кімде-кім умра жасағысы келсе, онда хилдан деді. Меккеде болсаңыз, сіз меккеліксіз бе, меккеліксіз, меккелік емессіз бе, ешқандай айырмашылық жоқ. ولذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن أي يعمر عائشة من التنعيم. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Айша анамызды Танаимге апаруға Абдурахманға бұйырды деді. Абдурахманға бұйырды. Айша анамыз ол кезде меккелік емес, мединалық. Бірақ Меккеде болғандықтан да сол меккеліктер секілді Танаимнен умра жасады. Бұл жалпы ғұламаларымыздың барлығының арасында келісілген мәселе болып табылады. Ханафи мазхабы, Шафии мазхабы, Хамбали мазхабы, Малики мазхабы барлығы осы көзқарасты. Әлгі бағана сәләфи бауырларымыздың негізгі басым көпшілік ұстаздарының барлығы да осы көзқарасты. Мысалы, бағана біз айтып кеткен Шейх Ибн Баз рахимахулла. Ол кісіге әлгі сұрақ қойылған кезде, бағана біз оқып берген сұрақ, ол кісі әлгі қайтадан умра жасауына болады деген сөзді айтады, біз оқып берген, одан кейін айтады. لكن ياخذوها من الحل. براق عمرانا حلдан жасау керек деді, яғни харам территориясынан шығу керек деді. Бағана біз оқып берген сұрақтың жауаптың жалғасы. يخرج من مكة الى الحل التنعيم او الجعرانة او غيرهما فيحرم من ذلك. Ол Меккеден шығады деді. Қайда шығады? Танаимге немесе Жағаранаға немесе екеуінен басқа бір жерге шығады. Бастысы харамның территориясына шығу. Сол жақтан ихрамға кіреді деді. Сол жақтан ихрамға кіреді. Және солай өзінің атынан немесе ағайын туысқанның атынан қайтыс болған әкесінің, анасының атынан әйтеуір омрасын жасайды деді. Омрасын жасайды. Және бұл мәселеге қатысты жалпы, яғни сол әлгі бауырларымыз ғой, енді проблема шығарып жүрген солардың үлкен ұстаздары, әлгі ол жақта құрған немесе солардан құралған арнайы пәтуа бөлімі бар, пәтуа беретін сол жердегі ғұламалары да осылай пәтуа берген. Әлләжіні дәйімі, яғни тұрақты комитет бар пәтуа беретін. Солар Танаимнен умра жасауға болады деп пәтуа берген. Мысалы, бағанағы 11638-ші пәтуа. Сол жерде сұрақ келеді. ما حكم من أخذ عمرة لوالده بعد أن أخذ عمرة لنفسه وأعاد عمرة أبيه من مكان الإحرام بمكة المكرمة التنعيم؟ هل عمرته صحيحة أم عليه يحرم من الميقات الأصلي؟ Яғни бір адам өзі үшін умра жасап болғаннан кейін, бағана әкесі үшін умра жасаса, бірақ Танаимнен жасаса, оның умрасы дұрыс па? Немесе әлгі негізгі бағанағы миқаттарға шығу керек па деген кезде жауап былай келген. إذا أخذت عمرة لنفسك ثم تحللت منها وأردت أن تأخذ عمرة لأبيك إذا كان ميتا أو عاجزا فإنك تخرج إلى الحل. إلى الحل كان تنعيم وتحرم بالعمرة منه ولا يجب عليك السفر إلى الميقات. Егер сен деді өзің умра жасап болып, кейін умрадан толық, яғни бағанағы ихрамнан толық шыққаннан кейін қайтадан умра жасағың келсе, қайтыс болған немесе шамасы келмейтін әкең үшін умра жасағың келсе, бір туысқаныңа умра жасағың келсе, онда хилге, яғни харам территориясынан шығуың керек деді. Танаим секілді. Сол жақтан қайтадан
умраға ниет етіп ихрамға кіресің дейді. Уала яджибу алейка сафар иля алмиқат. Қайтадан миқатқа сапар жасауға міндетті емессің дейді. Қайтадан миқатқа шығуға міндетті емессің деп пәтуа берген. Бұл пәтуаның астына қол қойған Абдулазиз ибн Абдулла ибн Баз, яғни ибн Баз, Абдурразақ Афифи, Абдулла ибн Худаян деген сол сәләфилік бағыттың ғұламалары. Енді әлгі бауырларымыздың таңғалдыратын ісі, өздерінің шейхтары да, яғни жалпы басым көпшілік ғұламалармен келісетін мәселені айтып тұрған кезде, олар субханалла бөлінуді жақсы көреді, проблема шығаруды жақсы көреді, фитнаны жақсы көреді, сөйтеді де Шейх Әл-Бандидің сөзіне жабысады. Шейх Әл-Бандидің сөзін ешқандай ғұламалар қолдап тұрған жоқ, ешқандай ғұлама қолдап тұрған жоқ. Жалпы бұл мәселе, яғни тәңайымнан бағанағы ихрамға кіру мәселесінде имамдарымыз айтып кеткен бұл мәселеде Айша анамыздан көзқарас келген Али радиаллаху анху ибн Аббас, Анас ибн Малик, Умуддарда, Жабир ибн Абдулла ибн Умар, Абдулла ибн Зубайр, табиандерден Икрим, Аль-Касим ибн Мухаммад, Саид ибн Джубайр, Муджахид, Ата, Тауус. Осы ғұламалардың барлығы сол мәселені айтқан. Неге енді бұл мәселеде келіп Шейх Әл-Бандидің әлгі фитна тудыратын, мұсылмандардың арасын бөлетін көзқарасына жабысып қалуымыз керек? Сол үшін де ол бауырларымыз да негізі бұл мәселеде бағанағы ынсапқа келіп, басқа ғұламаларының, басқа ғұламалармен, басқа бағанағы төрт мазхаб имамдарымен келісетін, араны бөлмейтін көзқарасына тоқтаған дұрыс болады. Болмаған жағдайда олардың ісі тек қана фитна болып табылады. Ал фитна жасауды Алла субханаһу ва тағала жақсы көрмейді. Сол үшін де, яғни барғаннан кейін умра жасағысы келетін бауырларымызға айтатынымыз, иншалла жасап жатқан омраларыңыз дұрыс, және ол омрада әлгі тәңайымға шықсаңыздар сіздерге жеткілікті, ешқандай проблема жоқ иншалла. Бұл жалпы басым көпшілік ғұламалардың немесе бүкіл ғұламалардың көзқарасы. Сол үшін де әлгі сол жақта фитна көтеріп, ол хайыз адамға қатысты, ол Айша анамыздың өзіне қатысты деп ешқандай дәлелсіз сөйлеп жатқан адамдардың сөздеріне құлақ аспаңыздар. Иншалла ешқандай бағанағы екіленбестен, күмәнға түспестен барып умраларыңызды жасай беріңіздер. Әсіресе әлгі ұзақтан келген ғұлама, ұзақтан келген адамдарға қайта умра жасауға ғұламаларымыз рұқсат берген. Неге? Өйткені ол қайта келе алады ма, қайта келе алмайды ма, бір Алла біледі. Сол үшін де иншалла ойланбастан тәңайымға шығып умраларыңызды жасай беріңіздер. Өздеріңіздің атыңыздан, ағайын туысқаныңыздың атынан жасай беріңіз. Бұл мәселеде ешқандай проблема жоқ. Алла тағала иншалла қажылықтарыңызды, омраларыңызды қабыл еткен болсын. Алла тағала баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханака ва бихамдика ашхаду ан ла илаха илля ант астагфирук ва атубу илейк. Арнамызға жазылыңыздар.